Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Айгерім. Бүгін сіздермен осындай керемет видеодағыдай чөбірек жасауды үйрететін боламын және өз құпиямен бөлісетін боламын. Осындай сочны болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар және мен канама тіркеліп қойыңыздар. Ең алдымен шамамен 700 граммдай ұнды аламыз. Үстіне бір ас қасық тұз қосып, жақсап тұрып араластырамыз. Енді ұнымызға 3 ас қасық сұйық майын қосамыз. Енді ұнымызға қайнап тұрған суды біртіндеп қосып отырып, қасықпен араластырамыз. Қатты ыстық болғандықтан, бірінші қасықпен араластырамыз, сосын қолымызбен жинайтын боламыз. Біздің қамырымыздың бошайтқанда пупырчеті болып шығуы, осы қайнап тұрған суға байланысты. Егер жылы су қосып қойсаңыздар, олай шықпай қалады. Сол себептен қатты ыстық қайнап тұрған суды қосыңыздар. Енді қолымызбен жинап аламыз. Міне бізде осында эластичный, қолға жабыспайтын керемет қамыр шықты. Енді салафанын пакетке салып, 1-5-10 минутқа демалдырып қоямыз. Қамырымыз демалғанша біз салмасын жасайтын боламыз. 500 грамм фаршқа 3-4 пиязды турап қосамыз. Үстіне дәміне қарай тұзын бұрышын қосамыз. Кішкене сұйық май қосамыз. Және де сочны болу үшін су қосамыз. Және де қолымызбен жақсылап тұрып, езіп, араластырып аламыз. Міне біздің салмамыз дайын болды. Міне біз қамырымызды екі бөлікке бөліп аламыз. Бізге ыңғайлы болу үшін бір бөлігін салафан пакетке салып қоямыз. Кеуіп қалмауы қажет. Міне біз қамырымызды видеодағыдай істеп шығамыз, кішкене ұн сеуіп жіберіңіздер. Және де чөбіректің формасын істеу үшін осындай дөңгелекшелер істеп шығамыз. Енді әр дөңгелекшені біз жұқа қылып жайып шығамыз. Осылай біз жұқа қылып жайып алдық, енді ішіне салмасын саламыз, шамамен бір ас қасықтай салып шығыңыздар. Егер видео рецепт ұнап жатқан болса, достар, каналға тіркеліп, қоңырау шалын басып қойыңыздар. Енді видеодағы бүктеп, чөбіректің формасын жасаймыз, алдымен осылай ортасын басып шығыңыздар, ауа қалып қоймауы қажет. Егер ауасы қалып қойса, онда біз жаңа қуырған кезде атылып, атқыштап кетуі мүмкін. Сол себептен жақсылап тұрып жабыстырыңыздар. Жан жақтарын осылай шанышқымен тағы да басып шығамыз, ол бізде ашылып кетпеуі қажет. Енді қатты қызып тұрған майымызға екі жағынан қуырып пісіріп алатын боламыз. Міне достар, біздің чөбіректеріміз дайын болды. Өте керемет, дәмді, сөз жоқ ғашық боласыздар. Міндетті түрде жасап көріңіздер достар. Егер видео рецепт ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айгерім, назарларыңызға көп-көп рахмет.